Өңірде халық көп қоныстанған 842 елді мекен бар. Өткен жылы аймақтарды дамытып, құрылыс жүргізу бойынша 113 жоба әзірленіп, көрсеткіш 64% құрады. Осылайша оңтүстік өңірі республика бойынша үздік бестікке енді. Ал 2018-2020 жылдарға бекітілген кестеге сай, күнгейде 3 жыл ішінде 103 жоба әзірленуі тиіс. Нәтижесінде көрсеткішті 96%-ға жеткізіп, көш бастамақ. Баспасөз жиынында атқарылған істерді баяндаған Бақтыбай Дүйсебеков іс барысында кездесер қиындықтарға тоқталып өтті. Жеке үй болатын болса, коммерциялық сатып болса, әлеуметтік сан, олардың барлығы алдымен эскиздік жобалары бізден осы сәулет бөлімдер келісілу керек. Өкінішке орай, мысалы өздеріңіз көріп отырсыздар, біз 4525 сәулеттік жоспарлау тапсырмаларын беретін болсақ, соңғына 391 ғана эскиз жобалары бекітілді. Осыны бір жеткізсеңіздер халыққа, тәртіп сонда, ертең өздеріне де бір проблема болмау үшін ешқандай қиыны жоқ. Келетін болса, біздің бөлімдер ол келісіп, айтатын несін, ұсыныстарын айтып, бекітіп береді бәрін, келісіп береді. Бақтыбай Дүйсебековтің айтуынша, кездесетін мәселелердің басым көпшілігі белгіленмеген жерге құрылыс жүргізумен байланысты. Яғни тұрғындар өз қалауларынша бас жоспарға сай келмейтін жерлерге нысандар тұрғызуды қалайды. Салдарынан түсініспеушілік пайда болады. Азаматтарды білесіз бе, бір спонсорды тауып алады да келеді де, мен бұлерде мешіт саламын дейді. Ол жерде бас жоспарлар бойынша басқа бір көшені қарастырған, әйтпесе бір басқа бір әлеуметтік нысан қарастырған, сол жерде саламыз дейді. Сондықтан біз оны бұл жерде құрметті ағайын, осындай бауырымыз жерді салып алмайды. Жерді жоспар бойынша қаралғаны мысалы мына жерде дейміз, басқа жағында. Жоқ, мен оны салмаймын дейді. Сондай проблема. Оңтүстік тарихи мәдени нысандарға бай өлке, әр тасына өткеннің белгісі тұнған өңірде тарихи нысандарды сақтап қайта жаңғырту қолға алынбақ. Яғни биыл 30-дан астам сәулеттік нысанның жобасы әзірленбек.